Талдорандағы үшінші бөлімше тұрғындары ауыл ішіне автобус кірмейтінін айтып шағымданады. Қоғамдық көлік жүргізушілері жолдың жамандығынан көлденең тартып, жолаушыларды ауыл сыртынан түсіріп кетеді екен. Бұл әсіресе оқушыларға үлкен қиындық тудырып отыр. Соның салдарынан балаларымыз үйге сабақтан кеш келіп, мектепке кешігіп барады дейді ата-аналар. Оның үстіне оқушылар кейде басқа автобустарға үлгеріп отырып кету үшін Алматы Өскемен республикалық тас жолын кесіп өтеді. Сол себепті ата-аналар балаларының қауіпсіздігі үшін қатты алаңдап отыр. Ал жергілікті атқарушы билік өкілдері жолаушы тасымалдаушы компания басшыларымен келіссөз жүргізеді. Айтып, мәселенің шешілетінін жеткізді. Мен таңертең тұрамда, қараңғы болмай автобусға на көшеге келем мешітке. Менің үйім ана ауласта, бірақ та қараңғы болады мен тұрғанға. Мамам екі баламен үйде отырады, сабағыма кешігіп барып жүрем. Автобус бүгіннен бастап микрорайонның ішіне кіретін болады. Мен өзім уәде беремін, кірмей қоймайды, кіреді. Өзім бірге сіздермен автобуспен жүріп шығайын қазір керек болса. Кеше автобус тасымалдайтын басшылармен сөйлестік. Оксерге түсіндіру жұмыстар жүргізілді.